Каспийдің жағасына салынған үй бұзылды. Заңсыз құрылыс жоспардан тыс жүргізілген тексеру кезінде анықталған. Құрылыс компаниясына бірнеше рет ескерту жасалған, бірақ кәсіпкер керек қылмаған. Бұл Ақтауда қазан айынан бері бұзылған үшінші заңсыз құрылыс. Мұның алдында құзырлы мекеме соттың шешімімен қала аумағына рұқсатсыз салынған тұрғын үй кешені мен қонақ үйді күреп тастаған еді. Заңсыз құрылыстарды бұзу жұмыстары жалғасын табуда, құқық бұзушылық туралы әкімшілік шаралар қабылданды. Заңсыз құрылысты біздер сот органдарынан бұзу туралы талап арыз жолдадық. Соттың бірінші сатыдағы шешімімен біздің талап арыз қанағаттандырылды. Содан кейін апелляциялық тұрғыда бұл соттың шешімі заңды күшіне енді. Сөйтіп бүгінгі таңда атқару парағын жасақтап жатырмыз.